Мына түріңді ретке келтір. Ертең жұмысқа шығасың. Мұхитпен арада әлі керексің. Бүгін. Толқын, сенің көлігіңмен не істеп жүр? Шынымды айт, маған қарсы не ойластырып жүрсіңдер? Мұхит, мен жай ғана оны үйге дейін жеткізіп тастадым. Сезім толқыны 2 телехикаясы. Әсел, менің саған деген сезімім шынайы. Мен сені алдаған жоқпын. Кешірші мені. Мына түріңді ретке келтір. Ертең жұмысқа шығасың. Мұхитпен арада әлі керексің. Бүгін. Толқын, сенің көлігіңмен не істеп жүр? Шынымды айт, маған қарсы не ойластырып жүрсіңдер? Мұхит, мен жай ғана оны үйге дейін жеткізіп тастадым. Сезім толқыны 2 телехикаясы. Әсел, менің саған деген сезімім шынайы. Мен сені алдаған жоқпын. Кешірші мені. Мына түріңді ретке келтір. Ертең жұмысқа шығасың. Мұхитпен арада әлі керексің. Бүгін. Толқын, сенің көлігіңмен не істеп жүр? Шынымды айт, маған қарсы не ойластырып жүрсіңдер? Мұхит, мен жай ғана оны үйге дейін жеткізіп тастадым. Сезім толқыны 2 телехикаясы. Әсел, менің саған деген сезімім шынайы. Мен сені алдаған жоқпын. Кешірші мені. Мына түріңді ретке келтір. Ертең жұмысқа шығасың. Мұхитпен арада әлі керексің. Бүгін. Толқын, сенің көлігіңмен не істеп жүр? Шынымды айт, маған қарсы не ойластырып жүрсіңдер? Мұхит, мен жай ғана оны үйге дейін жеткізіп тастадым. Сезім толқыны 2 телехикаясы. Әсел, менің саған деген сезімім шынайы. Мен сені алдаған жоқпын. Кешірші мені.